жасанды интеллект деген не десек, өзін өзі программалап, өзі алгоритмін үлкейте беретін жүйе. Мынау деген енді мықты енді. Жеткізушілерге арнап өлең жаздыңыз. Таң атқаннан кешке дейін жеткізесің затты сен, әрбір үйге кіріп шығып. Бір қызы қазір 1000 шумақ жаз десек, 1000 шумақты жазып шығады. Қандай сала жүргізу керек, бизнес жоспар қалай жасау керек, физик болыңыз, мұғалім болыңыз, кез келген сұрағыңызды осыған қойсаңыз, сізге жауап береді. Тоңазытқышта не бар екенін айтасыз, солардан яғни рецепт шығарып береді. Тамақ, не тамақ істеуге болады, не тамақ істеуге болады, шарт береді. Не істеуге, не істеуге болмайды деп сұрады. Мына договордың ішіндегі сізге керек нені ғана алып шығып береді. Керек нені алып шығады, иә. Мынаны сіз өзіңіздің жұмысыңызға міндетті түрде қолдануыңыз керек. Мен сіздің кім екеніңізді білмеймін, қандай мамандықтың иесі екеніңізді білмеймін, бірақ мынаны сізге міндетті түрде үйрене алу керек. Бартаңызға сәлем, есім Еркен Бекқалиұлы, каналымызға қош келдіңіздер, құрметті достар. Бүгін бізде аяқ асты съемка, былай айтқанда срочно түсіру керек болды. Біз қазір жұмыс жасап отырдық та, сосын барып жасанды интеллектіні қолданып отырмыз бір проектке. Жасап отырғаннан кейін мен айтамын, мынаның мүмкіндіктері өте көп қой деп ше. Сондықтан да бүгінгі біздің кейіпкеріміз Бек Сарбазов. Жалпы көп ақпараттарды бүгінгі шығарымда сіздер білетін боласыздар. Негізі қазір заман деген өте қатты өзгеріп жатыр. Көп адамдар жұмыссыз қалып жатыр, көп адамдар бизнесін жаңа нарыққа шығаруға осы жасанды интеллектін қолданып жатыр. Қысқасы, көп адамдар алдағы уақытта жұмыссыз қалуы әбден мүмкін. Өйткені қазіргі таңда тенденция дейді ғой, заман мүлдем қатты өзгеріп жатыр. Бүгінгі шығарымды міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Қазір мен мына ChatGPT-ді ашып отырмын. Жалпы жасанды интеллектпен жұмыс жасап отырмыз. Мынаның мүмкіндіктері енді масқара енді. Қазақша, орысша не керек? Барлығын бүгінгі шығарымда енді еститін боласыздар, қандай мүмкіндіктері бар екенін. Сондықтан да шығарымды көріңіздер, алдын ала лайк басыңыздар, достарыңызға таратыңыздар. Бүгін біз жасанды интеллект туралы айтатын боламыз. Ендеше бүгінгі біздің кейіпкер Бек Сарбазов. Қалыңыз қалай? Қайырлы күн, жақсы. Бізде аяқ асты отыр съемка, иә? Иә. Офисқа келген кезде айттым, давай бүгін түсіртсейік деп. Сол, не айтасыз енді, жасанды интеллект дегеніміз не бұл? Жасанды интеллект жайлы адамдар осыдан бұрын көбірек естісе керек. Дегенмен ол не нәрсе, былай айтқанда орысша айтқан, что из себя представляет дейді ғой жаңағыдай. Көбісі біле бермейтін шығар, немесе тең жартысы білетін де шығар. Қазіргі тенденцияға байланысты жасанды интеллект деген не десек, жалпы қарапайым робот пен жасанды интеллект роботтың айырмашылығы, қарапайым робот тек енгізіп қойған команданы ғана орындай алады. Ал енді жасанды интеллекттің айырмашылығы басты, ол деген өзін өзі программалап, өзі алгоритмін үлкейте беретін жүйе. Сондай робот, яғни адам тәріздес ойлап, адам тәріздес жаңағыдай алгоритм құрып және өзін өзі дамыта беретін робот, былай айтқанда өсіп дамиып жоғарылай беретін робот. Сонда өз шешім қабылдай алады, yeah. Сізге ақыл айта алады. Қарапайым роботқа дәл жазу керек. Мысалы мындай, оңға жүр деген сияқты, оңға жүр деп қалсаң, өні алып тастасаң істемей қалады, дәлме дәл нүктеге тұрмай дейін. Ал жасанды интеллектке тіпті жазып та керек емес, акцентпен де немесе қате жазып жіберсең де ол, яғни контекстін түсініп алады өзі, ол команданы орындай кетеді. Ол қазақша да істей алады. Әлемнің қанша тілінде жұмыс жасай алады? Әзірше қазір ең танымал болып тұрған OpenAI компаниясы 70 шақты тілді тани алады. Мен бағана айттым ғой, жалпы көп адам жұмыссыз қалуы мүмкін деп. Қазіргі мен жасанды интеллектке қарап отырып, мысалға менің ойымша дизайнерлер қазір қажет емес, копирайтерлер қажет емес, маркетологтар қажет емес, иә? Барлығын жасанды интеллект жасап отыр ғой қазір. Жасап отыр. Иә, солай деп көбісі қорқып жатыр. Бұл шынымен де болуы мүмкін. Бірақ дәл қазір толықтай, шынын айтсақ, толықтай адамдарды ауыстырып тастай алмайды әрине, толықтай. Бірақ адамдардың жұмысын жеңілдетіп, қазірдің өзінде 60-70% салаға байланысты. Аудармашының мысалы саласын алсақ, мәтіндерді, құжаттар аудару үшін бұрын адам жалдау керек болды. Қазір оны 90% атқарып тастайды аудармашының несі. Енді адам өзінің адамдық креативін қосу мүмкін, креативті бұл да қоса алады. Ал енді мысалы дизайнер болса, мен айтар едім қазір 50-50. Бірақ соған келе жатады. Соған келе жатады. Мысалы қараңыздар, бізде мысалға жасанды интеллект дегеніміз осы, иә, ChatGPT. Бұған енді досып алу керек. Содан кейін барып мысалға кез келген сұрағыңызды қойып, осыған жауап ала аласыздар. Мысалға конкурент қалай анализ жасаймын, мына жақта орысша шығарылған, сосын мен айттым қазақша түсіндір дедім. Конкурент талдау үшін мына қадамдарды орындаңыз, конкурентті анықтау, өз салаңызға бәсекелес. То есть
барлық сұрақтарыңызға осы жауап беретін болады жасанды интеллект. Мен мысалға осымен жұмыс жасап отырмын, мысалға нақты кез келген сұрақтарға мен жасап жазсам маған жауап береді. Мысалы бизнес жоспарды қалай жазу керек, міне өйтіп жазамын. Мына жақта уже даже мен қалай YouTube-қа түсірсем болады деген сұраққа осылай шығарып береді. Мысалы қараңыздаршы, бизнес планды қалай жазсам болады, осы жөнінде YouTube-қа арнап айтуға арналған мәтін жазып бер, сценариімен қосып жаз. Сосын бар, міне жүргізуші, сәлем достар, бүгін біз бизнес жоспарды қалай дұрыс жазу керектігін айтамыз. Сосын мына жерде мазмұнды қалай, мысалы экрандарды атқарушы түйін мысалы дегендердің барлығын, то есть жүргізуші не айту керек, ар жақта қандай кадрлар кету керек, барлығын осы жасанды интеллект бір ғана минуттың ішінде жазып берді. Бұл дегеніміз қалай, енді YouTube-қа сценаристер керек емес, контентті ойластырып басында қатырудың қажеті жоқ. Сол сияқты көп адамдар бағана айтып отқан жұмыссыз қалады деп отқан нәрсеміз сол да. Қазақтар бұған келу керек. Қазір мысалға көп адамдар қиналып жұмыс жасайды. Ал мынау сіздің проблемаңызды, сіз бәлкім бухгалтерияда жұмыс жасауыңыз мүмкін, бәлкім білмеймін енді, химик болыңыз, физик болыңыз, мұғалім болыңыз мектепте, аудармашы болыңыз, копирайтер болыңыз, дизайнер болыңыз, кім болсаңыз да, бұл сіздің жұмысыңызды әлдеқайда былай айтқанда кезде қайтса болады, оңай жасауға барынша атсалысатын болады. Солай ғой? Иә. Қандай тағы да қандай артықшылықтары бар бұның? Енді бұл үйрене береді. Белгілі бір білім базаны жүктеп қоясыз. Бұрын кітаптан бір ақпарат табу үшін электронды кітап болса, біз оны міндетті түрде толық оқып шығуымыз керек болатын. Немесе қопарып отыру керек болатын. Кітапханалардан барып бірнеше күнде іздейтінбіз. Енді мысалы керек кітапты оқуға уақытыңыз жоқ. Қазіргі заманда көбісінде уақыт жоқ қой. Оған кітап жүктеп жібересіз. Сосын сол кітап бойынша ғана сұрай қоясыз, мына кітаптағыдай маған осындай осындайды шығарып бер, немесе осыны қалай жасайды. Мысалы қаржылықты үйрететін кітапты салдыңыз, қаржылықты бір екі кеңес сұрай қоясыз, сол кітаптың ішінен теріп алады, секундта алады да сол кітаптың ішіндегі бойынша айтып береді. Мысалы сіздің қазір бағана жазғаныңыз ол керуланның несі ғой, иә? Иә, сол бойынша салып қойдым. Автоворонка, яғни кәсіпте воронканы құру жөнінде кеңесті, яғни беріп отырады кез келген тілде. Мысалы мына жақта бізде YouTube-тың несі бар, YouTube-тың чатботы бар. Бұл жаққа да біз YouTube-қа керек материалдарды мысалға ағылшынша YouTube каналды алып мына жаққа қойсаңыздар, бұны қазақша аударып береді, иә? Қазақша, және сол видеоны не істеу керек дейсіз, қорытындыла дейсіз, заключениесін шығарып береді, қорытынды. Немесе эссе жаз дейсіз, эссесін жазып береді. Және кез келген тілде жаңағыдай, кейбір тілдер әрине дамып жатыр, қазақ тілі деген сияқты. Бірақ қазақ тілінің өзінде қазір грамматиканы Google аудармашы, Яндекс аудармашыдан қарағанда грамматиканы дәл түсіреді. Өйткені бұған грамматиканы үйретіп қойған, бастысы тілді салып қойған. Сол себептен кез келген сөздің мағынасын көп жоғалтпай, аудармашы тікелей аударып тастайды ғой дословно, ал бұл мағынасын және грамматикасын жоғалтпай дұрыс күйде жеткізе біледі. Өйткені жасанды интеллект болғанның арқасында. Сіз ашыңызшы өзіңізкін, сіз көп қолданасыз негізі. Қандай жағдайларда қолдандыңыз, қандай проблемаларыңызды шешіп беріп жатыр қазір? Доля есептеген кезде жаңағы пайыз кейде болады, стандартты емес түсім 11 миллион 765 мың, мысалы 112 теңге кассаға түсім деймін, маған 30% дейм, маркетологқа 10% дейм, жай ғана қарапайым біздің айтып атқан тілде түсініктің, қалғаны оборотқа дей саламыз. Мүмкін есебін шығарып береді қасы кімге. Полный несін салып береді ғой, формуласына салып береді. Иә, формуласына салып барым. Маркетологқа мына 1 миллион 176 мың 511 беру керек. Менің доходым 3 миллион 529 мың 533 дейді. Оборотный капиталға мына 7 миллион осыншасын жіберу керек дейді мінекей. Соны және бәрін сумымен, нәтижесін бұл пайызбен қалай есептелуі бойынша есептеу формуласы. Сіздер қазір партнерлармен бөліскен кезде, реклама ақша алған кезде осы чатботты тез істейміз. Мысалы әділ жарнамаға әділ ақша салу керек болады. Әркімнің үлесі әртүрлі, иә. Біреу 10% керісінше сайттан, біреу СРМ-нан, біреуінде керісінше СРМ-нан 10%, сайттан 45%, менде екеуінен де 45%. Осының барлығын түсіндіріп айтамын, жарнамаға салатын ақшамыз, салымымызды тең бөліп шығарып береді. Біз бірден сондай соманы сала қоямыз жарнамаға.
сонда әділ бөліп береді барлығын. Бұл сізге бай айтқаны финансисын орын ауыстырып отыр ғой. Иә, солай десе де болады. Одан бөлек тағы да не істеңіз? Мысалы, ағылшынша аудармашының рөлін көріңізші. Мысалы, мен шетелге бара жатырмын. Менде қазір чат не бар ғой, уже тіркеліп қойғам. Мен шетелге бара жатқан кезде мен оларға айта аламын ғой, мысалы, маған шетелден ана нәрсе көмектесу керек. Сіздер маған көмектесіңіздер десем, полный не көмектесе ме болады? Өтініш жазу керек болады, немесе тағы да басқа түсіндіру бір нәрсені жазу керек болады шетелше. Соны кәдімгі қазақша сұрайсыз, ағылшын тілінде жазып бере салады. Мысалы, айтамыз, жергілікті органға визаны ұзарту жөнінде өтініш жазып бер. Бер ағылшын тілінде дейміз. Қай елде екен жазу керек па? Канада елінде дейік. Мінекей мына жерлерді графаларды толтырасыз. Қазір бұның нәтижесін алып аударып көреміз, аудармашыға салып. Дәлме-дәл солай болып шығады. Алдым, ағылшын тілінде жазды. Бұны нәтижесін алып қарайық. Не шығарып берді екенімізге? Өзімізге таныс кәдімгі Google аудармашы салып көреміз. Біз ағылшын тілінен әрине орыс тіліне аламыз. Рашын дейміз. Мүмкін салдық. Немесе қазақ тіліне аламыз. Мүмкін кәдімгі өтінішті заявлене. Яғни оны қазақ тіліне де аламыз. Тексеріп қарап алсаңыздар болады. Қазақша береді. Просто соның орнын толтырады. Орнын толтыра қоясыз, болды. Яғни өтініш жазып береді, толтырып береді. Кәдімгі заңгерлік қызметті де айтқан. Біз образец қарап жүретін болады, қалай десе, бұл тездетіп, яғни жедел соны толтырып беріледі. Мысалы, сен Таиландта жүрсең, Таиландтан аралдарына қалай баруға болады деп жазса бола ма? Әрине шығады. Оны шығарып береді. Бұл барлығы тек 5% ғана мүмкіндік. Бұл мысалы, мен IT саласына жүгініппен күрделі бағдарламалау программирование, әрине толығымен бағдарламалау бермесе де кодтарды жазып береді. Қажетті нелерді, немесе үйрену ретінде, бұның тізімі әрине қазір бүгінгі видеоға сыймайды, толық барлығын жазып жатсақ. Үйренуші ретінде, немесе белгілі бір ақпарат жинау, тіпті қарапайым тұрмыстық жағдайда оны жұмыстан тыс қалай қолданамыз. Үйде мысалы тоңазытқышында қандай тамақтар бар екенін көрсетесіз, біреулерге белгілі шығар ол, біреулерге енді жаңалық болып жатқан шығар. Тоңазытқышта не бар екенін айтасыз холодильникте жалпы. Солардан, яғни рецепт шығарып береді. Не тамақ істеуге болады десең, қолы шығарып береді. Иә, әрине, соның барлығы. Күшті. Бұл даже ақындардың орнын ауыстырады. Иә, өлеңді шығарып береді. Біреу көрейікші, бір кез келген тақырыпқа бір өлең жаздыртайық. Бұл өте қызық негізі, мынау деген кәдімгі заман деген кетіп қалған. Курьерлер жеткізушілерге арнап өлең жазайық. Арнап кәнке мен кішкене күрделендірейін, 16 шумақ дейін. Өлең жаз дейміз. Көрерлер жеткізушілерге арнап 16 шумақ өлең жаз дейміз. Таң атқаннан кешке дейін жеткізесің затты сен, әрбір үйге кіріп шығып, сыйлайсың сен қуанышпен, қыста, боран, жазда ыстық қалмайсың сен ешқашан, қиындыққа қарамайсың жүрегінде от жанған. Әр қадамда өмір лебі жеткізесін жаналық сәлемдеме сенің жүгін әр үйге қуаныш алып дейді. Әрине, 16 шумақ деген. 16 шумаққа ақыр толды. Ұйқастары керемет, несі бар, мәнісі бар, рифма бар. Енді қараңыздар, мысалға мына шумақта басынан басып оқыңызшы, міне қыста боран дейді, жазда ыстық қалмайсың сен ешқашан, қиындыққа қарамайсың. Жүрегімде от жанған, әр қадамда өмір лебі жеткізесін жаналық сәлемдеме сенің жүгін әр үйге қуаныш алып дейді. Мынаны оқи берсең 16 шумақтың мән мағынасы жоқ. Бір қызығы қазір кәдімгідей ақын сияқты. Бір қызығы қазір 1000 шумақ жаз десек, 1000 шумақты жазып шығады. Патылық мынау деген енді мықты енді. Ақындар бәрі қалды ғой, композиторлар, ақындар,
әнші бұл деген тіпті ән айтып бере алады иә мысалға бір неге белгілі бір инструменттерге яғни аранжировка жасайтын студияларға оларға енді былай айтқызып алып не істей салмаймыз қазір жазумен сұрай салсақ қазір ноталарын ғана бере салады ол нотаны танитын арнайы құрылғыларға қоссақ әрине ол ақшаға шығуы мүмкін қосып жалғап сондайларға істесек яғни бізге жалпы композитордың орындаусы композитордың да орнап бізге нота жазып яғни музыка да шығарып береді музыка шығарып береді арнайы декодер тағы да басқа видео құрылғыларға қоссақ видео да жасап береді видеоды яғни сондай қосымша ол ана сурет суреттерді салсаң мысалға бұрынғы аталарының суреттерін есеп берсе ол іс әрекетке жасауға да алып келеді ғой оны енді көріп жүрген шығар қазір тиктокта қазір хит болып жатыр ғой қазір сондайларда оны сыртқы бір инструменттерін біз қазір көрсетіп отырғанымыз айттым ғой жаңағы 5-10 пайыз ғана мүмкіндігі мәтінмен тек әрине қосымша құрылғыларға қосса белгілі бір командаларды енгізсе сол нәрселерді де орындай алады сондай мынау масқара енді мынаны сіз өзіңіздің жұмысыңызға міндетті түрде қолдануыңыз керек мен сіздің кім екеніңізді білмеймін қандай мамандықтың иесі екеніңізді білмеймін бірақ мынаны сізге міндетті түрде үйрену керек ең болмағанда өзіңіздің балаларыңыз үшін өз отбасыңыз үшін мысалға тамақ дәмді тамақ жасағыңыз келсе осыдан сұрайсыз балаңызға білім бергіңіз келсе осыдан сұрайсыз балаңызға бірдеңкені түсіндіре алмай жатсаңыз осыдан сұрайсыз жалпы білім керек болатын болса көңіл күйіңізді көтергіңіз келетін болса қандай мәселе болмасын психологиялық кеңес өте қажет психологиялық кеңестерді депрессияда жүрсеңіз бірдеңке шеше алмай жатсаңыз бір есептерді шығара алмай жатсаңыз өзіңіздің экономикалық бір финанс жағынан проблемаларыңыз болып жатса барлығында осы көмектесе алады ең қызығы өзіңізге бизнеске де қолдансаңыз болады қандай сала жүргізу керек бизнес жоспар қалай жасау керек қалай финансты қалай есептеу керек жалпы мысалға инвестиция қалай тартса болады жарнамалық мәтін қалай жасаймыз таргетке қандай видеолар жібереміз деген сияқты кез келген сұрағыңызды осыған қойсаңыз сізге жауап береді мен өз басым өте көп нәрсені тексеріп көрдім өте қатты ұнады маған мен бұндай енді бұның қабілеті бар екенін өзім білмеппін кеше біз кіммен бек ағамен сөйлесіватқан кезде мен айттым мынауың деген енді масқара енді тағы да қандай немен қолданғаныңыз қандай бір ерекше бір қызық ақпараттарды алған едіңіз сіз көп зерттейсіз ғой зерттеу жұмыстары файлдарды салу келісімшарттарды жасау адамдарға тез коммерциялық ұсыныс жасау керек болып жатады менен сұрақ қойып жатады мынау қанша тұрады есеп қанша уақыт алады мен қарапайым тілде жеткізіп жіберемін коммерциялық ұсынысты алып файл жүктейтіні бар мына жерге файлды саламын да файлды алып керек файлды жүктеп және оны талқылап немесе тағы да басқаны салып беруге болады яғни таблицаны да тағы да басқаны да счетына оплата есептеу мүлке төлемдік счет соны жіберемін файлды саламыз және астына бұны не істеу керек екенін жазамыз мынаны мысалға мен кеше анализ жаса дедім инстаграм контент деп жаздым маған полный контент шығарып берді бір айға мысалы сіз жазсаңыз болады маған бір жылдық контент керек инстаграмға десеңіз әрине, сізге бір жылдық контент жазып береді просто өзіңіздің кім екенін жазсаңыз жеткілікті енді мынаның құралы инструменттер өте мықты негізінде әркім өзінің саласына шынымен де қолдана алады мұны салып едім мынаны анализ жаса дедім мінекей бұл кімге жіберілген счет сатып алушы кім счет нөмірі банктік реквизиттер қанша екені барлығын істедік барлығын шығарып берді орындаушы кім барлығын яғни файлдың ішіндегі ана үлкен кестелер болады таблица word файлдар болады жаңағыдай ішін оқуға көп уақыт жоқ оқып зерттеп есептеп калькуляторға бұрын қолмен соғып отыратынбыз барлығын есептеп мысалы біреуден договор алсаң мынаған тексеріп бер мынау дұрыс договор ма иә әрине сол договор жөнінде как раз көрсетейін договор жөнінде аламыз бір келісімшартты қазір ішіне саламыз келісімшартты ұзақ оқып отыратын әрине неміз жоқ тіпті договорды сканировать етіп скандап салып жіберсек болады мынау мой склад деген яғни компаниямен партнерлік арасында договорымыз мынаны салдым және ішіне жай ғана мен білгім келеді ертең мен яғни тәртіп бұзбас үшін енді осы орысша сұрайын не істеуге болмайды деп сұрады что можно что нельзя делать иә не істеуге мына договордың ішіндегі сізге керек нені ғана алып шығып керек нені алып шығады иә мінекей қолдануым қалай екенін не істеуге болатынын что не істеуге болмайды маған бұл келісімшарт бұзылмас үшін яғни
не істеуге болады, не істеуге болмайды, соны ғана түсіндіріп берді. Маған саралап, конспектілеп шығарып берді. Болды. Мен жалпы жауапкершілікті айтты, келісімшарт ішінде керек жерді ғана маған айтты. Болды. Сосын студенттерге де күшті мынау. Өздеріңіздің үй тапсырмаларыңызды орындай алмай жатсаңыздар, уақыттарыңыз болмай жатса, кешкі вечеринкалардан қолдарыңыз босамай жатса, осы нені қолдансаңыздар, сіздер үшін сабақ оқып, сіздер үшін үй жұмысын орындап бере алады. Дипломдық жұмысты жазып бере алады сіздерге. Сіздер деген мысалы бір ай, екі ай жазып жүрген дипломдық нені жұмысты сіздерге бір минутта тік-тік-тік шығарып береді. Біздің кезімізде бұндай болмады енді. Бәлкім болған шығар енді, біз көзіміз жетпеді. Енді дәл қазір шикі болды ол кезде, болды. Шикі болды. Дәл қазір бұл деген енді өте мықты. Дипломдық жұмысыңызды қай мамандықта жұмыс жасайсыз, нақты не керек сізге деп жазсаңыздар, сіздің дипломдық жұмысыңыз жазып береді. Енді мынау өте-өте мықты енді. Бұны мойындау керек. Бүкіл әлем мойындап отқан кезде қазақтарға міндетті түрде бұл нәрсені мойындау керек шығар енді. Құрметті достар, енді артықшылықтарын бәрін айттық. Бүгінгі шығарым сіздерге ұнады деген ойдамын. Жалпы алдағы уақытта өздеріңізді қолданыңыздар бұл нәрсені. Өте керемет. Мен өзім енді білмеймін, соңғы бір аптада тек осымен жұмыс жасап жатырмын. Барлық проблемамды, барлық жұмысымды кәдімгідей жеңілдетіп тастады. Өйткені біз енді жаңадан орталық ашып отқаннан кейін қазір бізде процестер өте көп, жасап жатқан проекттеріміз өте көп. Солардың барлығында өте көп көмектесіп жатқаннан кейін жалпы сіздерге ұсынып отырған жайым бар. Сіздер енді қандай мамандық иесі болыңыздар, қандай жағдайда болыңыздар, барлықтарыңызға бұл міндетті түрде қажет. Бұл видеоны 100 мың адам көрсе, 100 мың адамға керек, 10 мың адам көрсе, 10 мың адамға керек деген сөз. Сондықтан да енді Бек Мырзан, біз енді мен айтамын, қазақтың Стив Джобсы деп өзім мақтанамын бұл жігітпен. Өте мықты программист, бас енді қатты жұмыс жасайды. Мен айтып отырмын да, енді бізде мысалға мына айфон бар. Қазақтар айфонның бір 3%-ін, 4%-ін ғана қолданады. Ішіндегі инструкциясының тек звондағанға, WhatsApp-қа, Instagram-ға кіргенге, негізі бұл айфоннан өте көп мүмкіндіктері бар. Адам енді тіпті ойлай алмайтын, былай айтқанда қиялдамайтын мүмкіндіктері өте көп. Бірақ қазақтар сол 3-4% ғана қолданады. Сол сияқты мына ChatGPT-нің де мүмкіндіктері өте көп, бірақ қазақтар көбісі білмейді, тіпті қолданбақ тұрмақ, жалпы бұл нәрсенің бар екенін де білмейді. Сондықтан да сіздерге егер осы сала қызық болатын болса, үйренгілеріңіз келетін болса, жалпы өз жұмыстарыңызға, өз күнделікті өмірлеріңізге қолданғыларыңыз келсе, төмендегі номерге хабарласыңыздар, сіздерге толық ақпаратты беретін болады. Бағасы өте арзан, иә, 20 мың теңге. Иә. 20 мың теңге бағасы, сіздерге толық үйретіп беретін болады. Коммерциялық мақсатқа қолдануды көрсетеміз. Иә, өздеріңіздің жұмыстарыңызға, жалпы бизнестеріңізге, сала іздеп жүрген адамдарға, бизнесті қалай жасарын білмей жүрген жандарға, жалпы немен айналысарыңызды білмей жүрсеңіздер, осы салаға кірсеңіздер сіздерге болады. Бағасы бар болғаны 20 мың теңге, хабарласыңыздар, толық ақпаратты беріп айтатын болады. Сол келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Әрбір қазақ байтал бақуатты, әрбір қазақ білімді, заманауи болуы міндетті. Келесі кездескенше сау болыңыздар.